Сәлем достар, қалайсыздар? Біздер эншотпен шақырудың алғашқы бетін жасаған болатынбыз. Міне тойға шақыру Айлона, Біржас, тұсаукесер. Енді келесі бетін жасайтын боламыз. Ол үшін әдеттегі текст тыға барамыз. Құрметті қонақтар деп жазып аламыз. Мен алдын ала жазып қойғанмын. Және Айлона мен құрметті қонақтар деген екеуі бірдей шрифте, бірдей түсте тұрса, ерекше болып, әдемі болып тұрады біздің шақыруымыз. Міне қараңыздар. Және мына жерде сіздерді Біржас тұсаукесер тойына деген сөзді бір жерге осыны жазып қойып копировать вставить етуімізге болады. Және мына арасын ашатын боламыз. Сол кезде Айлона деген жаңа адамның есімі мына жерге молынан сияды. Входты басып, сурет сөздердің қалай шығатындығын таңдаймыз. Міне біздерде осылай шықты. Мына ақты жылжыту арқылы біздер керегімізше созып аламыз. 3 сөзде бірде болу керек жазылған сөздеріміз. Енді келесі бізде мекен жайы мен той салтанаты күні мен уақыты жазылу керек. Той салтанаты мен мекен жайы дегенді осы арасын ашып бірден жазуға болады. Жеке-жеке бөлек жазбайық, бірден жазуға болады. Және қызылмен міне Ақтөбе қаласы мекен жайына және уақытын жазып қойымызға болады. Мына жерге түстерін таңдаймыз, границасын таңдаймыз. Бірінші сабақта көрсеткенімдей таңдай береміз. Келесі той иелері. Міне той иелері мен оның есімдері екеуі әртүрлі шрифте және түстері де әртүрлі болғаны дұрыс. Түс үйлесімділігіне қарай, мысалға басында қара мен осындай қызыл түсті пайдаланатын болсақ, сол бірыңғай қара мен қызылды пайдаланған өте әдемі болып көрінеді. Әдеттегідей осы қызыл түсті таңдаймыз. Мына суреттердің астындағы фонды алып тастап, яғни PNG форматында жасауды басқа сабақтарда үйренетін боламыз. Суретті керегімізше қойып қоямыз. Той иелерін жазып болдық. Соңында тойымыздың қадірлі қонағы болыңыздар деп жазып, мына суретімізді қалаған жерімізге орналастырамыз. Біздің видеомыз дайын болып қалды. Енді басынан бастап қарап шығып, музыканы қалай қоюды көрсететін боламын. Міне аудиоға барамыз. Аудиодағы музыка деген таңдаймыз. Излиш аудио из видео деген, яғни видеодағы музыканы қою болып табылады. Ал интернеттен скачать етіп алған музыканы қоятын болса, мына кнопканы басамыз. Мен видео дайындап қойдым, сол видеоның музыкасын аламын деп, сол видеоны таңдаймыз. Мына көк. Осыны таңдадым, енді тыңдап көреміз. Балапаным балдай, тілің тәтті қандай, қаз-қаз ботам, тай-тай ботам, ай-ай-ай-ай-ай. Балапаным балдай, тілің тәтті қандай, қаз-қаз ботам, тай-тай ботам, ай-ай-ай-ай-ай. Бізде осындай керемет электронды тойға шақыруымыз шықты. Енді осыны жоғарыдағы сохранить батырмасын басып сақтап алатын боламыз. 100%-ға толғанда біздің галереямызға түсетін болады. Каналға жазылып лайк басуды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта қызықты, пайдалы электронды шақыруға байланысты ақпараттармен бөлісетін боламын. Сау болыңыздар.